Армысыздар, ревью бағдарламасын бастаймыз. Бұрынғының әжелері бар уақытын немересіне арнаушы еді. Бүгінде бұл үрдіске сыза түсе бастағандай ма? Қазіргі таңда ұл-қыздарынан өрбіген балаларына уақыт таппай қиналып жүретін жұлдыздар мұндай көзқараспен келісетін де секілді. Толығырақ өздері айтып берсін. Жұлдызды әжелер жайлы тақырып Шахизаданың дүбірлі тойында талқыға түсті. Күні кеше немересінің тұсауын кескен әнші ұлының кішкентайларымен сирек серуен дейді екен. Уақыт жоқ, әрдайым жолда. Сосын енді үлкен жанұяны өзім асырап, өзім жағдайларын жасап, жүгіріп жүрген анамын, әжемін. Бірақ гастрольдік сапармен кетіп бара жатқан кезде міндетті түрде кіріп шығам. Шахизаданың тынбай тер төгуі дәл осы отбасының қамы. Немерелеріне уақыт аз бөлсе де олардың қуанышында тік тұрып қызмет етуге дайын. Осындай дүрілдетіп той жасап, осы балапандарымның қуанышын бөлісіп жатқан сондай мынандай әже болып тұрмын ғой енді. Танымал әжелердің тізімінде Бақыт Шадаева да бар. Әншіге үлкен қызы қос немере сыйлаған. Алайда жұлдызды апа жиендерін жиі көре бермейді екен. Күнделік мен айта алмаймын. Мен айтып жатырмын ғой, менің күйеу балам мен қызым Астанада тұрады, мен өзім Алматыда тұрамын. Сондықтан күнде көре бермеймін. Көп араласа бермеуге тырысамын, өйткенде қыз баланы мен жібергем. Бүгінде Мақпал Жүнісованың да бұрымдысы бой жетіп қалды. Халық артисі қызын дәл қазір ұзатпаса да мектеп қабырғасындағы мерейге, болашақ ана екенін санасына сіңіру үстіндемін дейді. Осы уақыттан бастап әңгіме қыламыз, армандаймыз, Алла тағаладан сұрап жатырмыз. Осы ел қатарлы бізде осындай қуанышқа жетіп, немере сүйіп, бақытты болса екен деп армандаймыз.